ой салатын қысқаша алты әңгіме. Бірде көпшілік жиылып Құдайдан жаңбыр жауын тілемекші болады. Тазаттыққа ауылдың бәрі жиналады. Іштерінде бір бала қолшатырмен келіпті. Бұл наным. Сәбиді жоғарға лақтырсаңыз, ол мәз болып күледі. Себебі сіздің қағып алатыныңызды біледі. Бұл сенім. Әр кеште ұйықтауға жатарда таңертең тірі оянатынымызға сонша сенімді бола алмаймыз. Сонда да оятқышымызды қасымызға қоямыз. Бұл үміт. Болашағымыз бұлыңғыр бола тұра ертеңгі күнімізге көп деген жоспарлар құрамыз. Бұл батылдық. Бүкіл әлемде қиыншылық болып жатқанын көре тұра үйленеміз, дүниеге ұрпақ әкелеміз. Бұл махаббат. Бір жасқа келген бір әйел жейдесіне, өзім 64 жылдық тәжірибем бар, 16 жастағы қыздай сезінемін деп жазып алыпты. Бұл дұрыс шешім. Әр күніңіз жақсы өтсін. Осы алты қағиданы естен шығармаңыз. Жақсы дос өмірде қолға түсе бермейтін маржан сияқты, табу қиын, ауыстыра алмайсыз. Осыны естен шығармаңыз.